Авария на Чернобыльской атомной электростанции без преувеличения затронула весь мир и показала, насколько опасной может быть радиация. Осыдан 38 жыл бұрын, 1986 жылы 26 сәуірде Украинаның Чернобыль қаласындағы атом электростанциясының 4-ші блогы жарылып, қанша адам зардап шекті. Апаттың зардабын жою жолында 100 мыңдаған сарбаз отан алдындағы борыштарын атқарды. Алайда атом электростанциясы сепкен ажал уынан құтыла алмады. Киевте су ішіп кім? Единая войска. Антон Мастопол. Сонда бізде 26-сына болды, 29 күні патрибу көтер бізді сұрақ жерді неге. Сұр жерде болды ма, сұр жаттар. Қазір енді жаман ауырымен көбісі онкологический ауырым қой жаманан. Сонымен көбісі екі бірге сұр жағымыз қайтыс болды өзі олар дейді өмірден өтіп бетті. Жылдан жылға азайып еді, қазір бұл 180 ба адам қалды бүкіл Ақтөбе облысы бойынша осы Чернобыльдерден. Сол көбісін жаман ауырымен қайтып атын бірақ жары болсын, тыныш болсын. Сейіткерей Набиев Чернобыль ардагері. Әскерде жүргенде бұйрық келген. Ол кезде Сейіткерей аға небары 20 жаста. Бұйрық берілді, бас тартуға жол жоқ дейді еске алып. Автожол салуға 15 күн жұмсадық. Өкінішке қарай денсаулығынан айырылған 3-ші топтағы мүгедек. Отбасы бар, 3 бала тәрбиелеген. Қазір Қандағаш қаласында дәрігер болып жұмыс істейді. Неде? Армияда болғасын, үкімет жібергесін бардық онда. Қандай қиындықтармен кездестіңіздер? Қиындық дейтін ояқта қиындық болған жоқ. Біздерге айтқан солдатпыз ғой, айтқан істедік, ондай қиыншылық ештеңе болған жоқ. Қандай үкімет тарапынан, қандай жеңілдіктер? Үкімет тарапынан 2009-да үй бердім, мына сағындықтың кезінде неден болашақтан Чернобыль. Сосын мына проезд бесплатно. Әлі күнге дейін бесплатно. Иә, сосын мына құм услугымызды бізге төлейді жаңағы кеше 230 берді соның ішінде. Сол былай 230 доллар сосын не үшін берді кеше мына атау 9-шы майға береді 9-шы майға былтыр алдында 100 мың былтырдан бастап 230 мың беріп жатыр. Жыл сайын 26 сәуірде Чернобыль ардагерлері ескерткіш жанына жиналады. Атом электр станциясында болған апат салдарынан қаза тапқандарды еске алады, ардагерлерін марапаттайды. Бүгінде бұл үрдіс жалғасын тапты. Қарлығаш Шаумитова, Жаслан Жубай, Тәулік.